Марокко әлем кубогының жартылай финалына шыққан алғашқы африкалық құрама. Пиренейліктер қожайыны. Я хозяин помойки. Біз қалаған ертегіде финал болмайды. Таулар жолықпайды, адамдар жолығады. Ассалаумалейкум ағайындар. Роналду жорығын аяқтады. Криштиану 5 матчта бір ғана гол соқты. Пенальтиден Ганаға. Ал мундиаль плей-оффында сол күйі гол соға алмай кетті. 8 ойында. Роналду үшін әлем кубогіндегі соңғы матч. Бельгия, Испания, Португалия алынды. Ендігі кезек Францияда. Жалғыз гол авторы Эн-Несери. Португалия әлі де болса әлем кубогын жеңе алмай жүр. Роналду дәуірінде де мұны бағындыра алмады. Әзірге тек мына сурет қана. Армандаймын, қиялдаймын. Саутгейт Мбаппені тоқтатудың амалын тапты. Бірақ жируды ұмытты. Гол салат демеген шығар. Бірақ салат екен. Чуамини голы сұмдық кетті. Кейн мундиалдың бір матчында пенальтиден гол соққанда мүлт кеткенде 21 ғасырдағы алғашқы ойыншы. England топ турнирлерді 56 жыл болды жеңе алмай жүр. Соңғы рет 66 жылы озық шықты әлем кубогінде. Ал Франс 24 жылдан кейінгі чемпион статусында мундиалдың жартылай финалына өткен тұңғыш құрама. Франция семифиналда Мароккоға қарсы. Енді Португал және Роналду жанкүйерлері ресми түрде Хорватия және Францияға жанкүйер.